Ассасино. Тун-тун Сахурды көрдіңдер ма сендер? Иә, Тун-тун Сахур шынымен бар. Шақырып берейін ба осы жерге? Шақырып көрейікші. А? Иә, Тун-тун Сахур шақырып көрейік па? Сосын тағы нені шақырамыз? Тралала. Бомбардило крокодило деп шақырайықшы. Оны шақырмаймыз. Қажымұқан, саған қайсысы керек? Мама, Тун-тун Сахур керек. Мағжан, саған ше? Капучино? Ассасино. А, Маған. Мейіржан, саған ше? Маған. Ой, ай. Қорқып кетпейсіңдер ма? Жоқ. Қорқатын едіңіз. Ойнағыларың келіп отыр ма сендердің негізі? Ол негізі аға болады емес. Кетті, ойнаймыз. Ойнағыларың келіп тұр ма? Иә. Алысқа кетіп қалмаңдар бірақ, иә? Иә. Ей, Мағжан, Қажымұқан, Мейіржан қайда? Мейіржанды жоғалтып алдық. Қақа кетті? Бір сағат жоғалтып алдық. Иә. Ойба, қақа кетті ол? Қастарыңда жоқ па не? Жоқ, бір сағат іздеп жатыр, жоқ. Мен сендермен ойнап жүр деп отырмын ғой. Жүріңдер, іздейік онда. Жүр, тездетіңдер. Мына жақты іздеп көрейінші. Ойбай, жоқ қой, бұяқта да жоқ. Қаяққа кеткен ол? Білмеймін, жоғалтып алдық, бір сағат болды. Жүріңдер, ана жоғарыны көрейік. Жүр, Қажымұқан. Мағжан қайда? Мағжан, Мағжан! Жүр, жүре ғой. Мағжанды да іздеп тауып алайық. Қаяққа кетеді ол, барам деп айтқан жоқ па? Білмеймін, біз су еттік та, сосын бір сағат болды іздеп жүрміз, табылмады. Сендермен бірге ойнады ма негізі? Иә, ойнаған. Сосын суға кеткеннен кейін, сосын жоғалып кетті ол. Сендер су ішуге кетіп пе едіңдер? Иә. Аяқтарда жоқ па әйтеуір астарында? Мына ұзын коридордың қаяғынан қараймыз? Барлығы бір бір комнатаға кіріп алған ғой номерде. Қаяқтан қарайтынбыз? Ай. Ойбай, мына жақ қорқынышты сияқты екен, иә? Жоқ сияқты бұл жақта да. Мына жақта, мына жақта. Мына қоста отырған жоқ па? Жоқ, бұл жақта жоқ. Қане? Мынау да бір ұзын коридор. Достар, енді мына өзіміз жатқан жаққа келе жатырмын. Қайда кетіп қалғанын білмеймін. Уайымдап жүрмін ғой. Қайда кетті? Жаңа Мағжан қайда жүр? Білмеймін, бір сағат болды, жоғалтып алдық. Мына қасындағы балалармен ойнап жүреді. Жоқ, барлық жерді қарап шықтым. Жоқ. Қаяққа барарымды білмей тұрмын. Уайымдап тұрмын енді. Қайда барам деп уайымдап отырмын. Қаяққа барсам екен? Ішті қарап шықтым, үш этажда да жоқ. Өзіміз жақта жоқ. Қазір енді өзіміздің номерді көр. Болса сол жақта болу керек. Воротадан шығып, воротадан шығып кеткен жоқ негізі, иә? Шықты ма воротадан? Білмеймін, бірақ жоғалып кетті, бір сағат болды. Бір сағат болды іздеп жүргенімізге, таппай отырмыз. Енді ішке келе жатырмын. Қайда кеткен білмеймін. Қазір көрейін ішті. Мейіржан. Жоқ қой, мына жақта жоқ. Мына жаққа кіріп алған жоқ па балалармен ойнап тығылып? Жоқ, мына жақта жоқ. Мына жақта жоқ. Кірмейтін шығар бұл жаққа. Мында жоқ. Мында жоқ. Столдың астына кірмейді ол. Мейіржан. Есіктің артында жоқ. Мына жақта жоқ. Қайда кетеді ол? А? Масқара. Қайда барарын білмей тұрмын ғой енді. Ше, білмеймін. Жаңа Тун-тун Сахур деп қоймай отыр, сол Тун-тун Сахур алып кеткен шығар бұны. Ирила, Барила дей ма, білмеймін ғой, мен білмеймін, бірақ өзі айтып отқан сол ұнайды маған деп. Көп айтып жүр сондай, сол бірдеңеге мен еріп кетіп қалған шығар. Мынау іздеймін деп шашымның бәрі мынандай болып кетті ғой. Жұлым-жұлым болып. Ана үш этаждың бәрін қарап шықтым, өзіміз жақты қарадым, таппай тұрмын. Тун Тун Сахурдың досы болып жүрмесе болар еді, масқара. Қасындағы балалар да білмейді, қайда жүргенін білмеймін. Енді осы жақты іздеп көрейік, қараңдар, иә, жоқ па екен? Қараңдаршы, ана нені қарап көрші. Маманың ішіне көрейікші. Жоқ, ар жақты көрші, бұл жақта болмайтын шығар. Кәне, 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 жоқ па? Ана бассейн ішіне кіріп алған жоқ па? Көрші, Мағжан, жоқ па? Жүріңдер, кеттік, жоқ екен. Жүр, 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 жүр. Болмаған. Иә, бұған шын мінбейтін, түспейтін сияқты ғой. Жүр, шыға ғой. Мына жақты көрші, кәне. Мына жақта жоқ па екен, Мағжан? Жоқ. Ойбай, сендер Тун Тун Сахур деп қоймай жүретіндер, сонымен кетіп қалған жоқ па? Жүр, кеттік, жүр, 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 жүр. Қажымұқан, сен білмейсің ба? Саған айтқан жоқ па? Точно? Жүр онда, ана жақта іздейік. Қай жаққа кетті екен ол? Достар, мына жақта біз мынау процедурный жақты қарадық, бұл жақта да жоқ. Енді қайда барарын білмей тұрмын ғой. Мына балалар да білмей тұр қайда екенін. Бірге ойнады, бірақ сонда да мәз болып тұр. Неге мәз болып тұрсыңдар, қастарында достарыңды жоғалтып алып? А, Қажымұқан, не істейміз енді? Жүре ғой. Ал, Қажымұқан екеуміз барлық жерді қарадық. Мағжан кетіп қалды, шаршады ма, бала ғой енді, шаршап, қойшы, мен шаршадым деді. Сосын жүре ғой деп мына Қажымұқанды ертіп алдым, қасымда осы жүр. Ой! Бір бәлен осы жақта Тун Тун Сахур ма? Ойбай, бірдеңенің дауысы шығады ғой. Осы Тун Тун Сахур емес пе? Бісміллә. Тун Тун Сахур. Аш, ей, бісміллә, оля, ана не? Ей, не қылып тұрсың? Тун Сахур мына жерге кіргізді да, қашып кетті ол. Оля, сен Тун Тун Сахур келді ма, не саған? Иә. Ей, сендер көрген жоқсыңдар ма, Қажымұқан? Біз білмейміз қай жақта тұрғанын. Ойбай, ей! Сахур мына жерге кіргізіп қашып кетті. Қажымұқандармен ойнап жүр едің ғой сен. Тун Тун Сахурсы артын анан бұл анан артынан жүргенде, Тун Тун Сахур анау ше енді көтеріп алып кетті осы жерге. Достар, мінекей, Мейіржан табылды. Қайда жүрсің десе, қайда, неғып бұл жерде отырсың десек, Тун Тун Сахур ертіп кетті бізді дейді. Қажымұқандардың артында келе жатыр едім, Мағжан екеуінің ойнап, Тун Тун Сахур мені ұстап қалды да, сол мені ертіп кетті, соны алып келді да, номерде шифонерге отырғызып кетті дейді. Біз жаңа мен мына үшінші, екінші есіктерді қарағанмын, сосын арғы сөйтсем, бірінші есікте отыр екен. Сөйтсек, мені Тун Тун Сахур отырғызып кетті дейді. Қажымұқан да қарады, біраз еңбек етті, иә, шаршап жүгіріп, көзі бақырайып жүгіріп келіп тұр. Апай, Мейіржан жоқ, таппадық, бір сағат болды дейді. Сонымен бүкіл жерді іздедік, достар. Енді сөйтсек, номерге келсек, өзімізде ана неде, шифонерде, шкафта отыр екен. Болды, табылды. Осымен, достар, біздің видеомыз аяқталды. Екінші часть күтсеңіздер, Тун Тун Сахурмен кездесетін, Тун Тун Сахурды шақыратын боламыз. Достар, міндетті түрде каналға тіркеліп, лайк Лайк басып, басыңыздар. комментарий жазуды ұмытпаңыздар, достар. Сау болыңыздар.